Айтшы, мен кірдім ал. Жаңа баланы шошытып қоймасын. Мына бірақ сенен күлкілерінен шыңғырады бұл қыз. Бір адам керек, бір Қане, мен адам. ұстаймын, сен ойна давай. Ақын кімде? Айтып қойдым жоқ. Жоқ, олай болмайды. Басын, басын, басын. Ауыссыңдар ғой, болды ма? 1, 2, 3. Әйгерім дедім ғой, Әйгерім дедім ғой. Әйгерім. Сен айтқан жоқсың Әйгерім. Жоқ, жібердің ғой, айта алмай. Әйгерім жүрегі кетіп қалды ғой депті. Мен айттым, мен айттым. Бұл маған абырға қарағанда нормально. Бұл саналмайды. Неге саналмайды? Айтқан жоқсың сен, просто а дедің болды. Жоқ, Әйгерім деп айттым, вначале айттым мен. Видеодан көреміз. Бірде, үш. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Жақындаймыз, жақындаймыз. Кім жақындады? Жақындадыңыз. Аха. 1, 2, 3. Саят. Мына тұрған жоқ қой. Болмайды болмайды мынау, ей. 2, 3 десек. Е. Орта қарамыз. Бетке бет қарау. 2, 3, давай. Бетке бет. Бетпе бет келсеңдерші. 1, 2, 3. Алданып қалдым, сандыға жабылып қалдым. Қарама қарсы келіңдер бір адам. Бетпе бет. 1, 1, 2, 3. Абзал не болды? Нормально мен ғана. Өзің шықсаңшы оны. Я біз өзіміз білеміз. Давайте. Туалетке отырғанда отырып нахуй. Біреу. Ауысамыз, ауысамыз. Ауысамыз. 1, 2, 3. Абзал мында қой. Аман екен. Бізге 4 адам керек. Бізге 4 адам керек. Барсаңдаршы. Айнаш. Кеш. Айнаш қайда, Айнаш? Айнаш шықсай. Гули жынды ойнап жатыр, Гули қайда кетіп қалды? Айнаш. Кел мында, картоп болды, картоп жарып жатыр. Қазір Айнаш шығады. Абыр. Әйгерім отыр. Әйгерім. Ерам Саят іздеп кетті ме десе? Саят. Алдында ешкім жоқ айтайын. Кеш, Айнаш, бош. Бош мында. Аттарын жаттап 4-4 десе бе. Айнаш. 4-4. Маска тағып алған ба? Кел, аяқ отыршы. Маска тағып алған. Жабынды, жабынды, жабынды. Команда ақылдасты. Отыр, отыр, Айнаш отыр. Жоқ, Айнаш отыр. Қазір, короче, бір ар жақтан бір адам, мына жақтан бір адам келді. Мына түсіріп қойған соның атын бірінші. Бірінші айтуым керек қой. Шық, алдыға біреуің шығыңдар. Гүлім деп ше, мысалы, қашқан гүлім деп сен бірінші айтуың керек қой. Сен Алдыңдағы сөйлемейсің. адамды. Мысалы, қазір кім шығады ар жақтан? Ар жақтан кім отыр, соны бірінші адамның атын. Болды, тынышталамыз. 1, 2, 3. Ей, қой. Мен бірінші айттым. Мен бірінші айттым. Я, кім Ерсұлтан бірінші айтты? Не, 5-4. Абзалды жүреді. Ерсұлтан дауыс жа. Тағы біреу шығамыз. Біреу шығамыз. Мен мына жақтан білгені біліп отырмын кім шыққан. 1, 2, 3. Ей, Саят! Біз әдейі шығармай отырмыз, Айнашты байқап отырсыздар. Мына түр жаман екен, бір қорқып түсті. Ауысамыз. Абзал шыққанда кішкене жүрегі барлар шығыңдар. Қатындар болсын. Ана көріп алдыңдар ғой. 2, Болмайды зайбы. Көрген жоқ. 1, 2, 3. Сарман! Самат деген не істеп отыр? Жаңа ақырап Сарман деген. Қатты көтерме, асты көрініп қалады. Шық. Шық. Былай айтыңдар, былай айтыңдар. Ал. Қаш, көзайым. 1, 2, 3. Айнаш кім дейді? Сендер сыздан бастайды кеттің әңгіме. Ей, Есеп қанша болды? 7-5 пе? 5-5 дейміз. Жоқ, бай, 6-5 біз отырмыз. 7-5, 7-5, 7-5. 7-5 болды, общий счет арғы жақ. 7-5. Иә, иә. Иә, иә. Сендер екі рет таппай қалдың.